Türkiye'daki kandastarın arasında jık tüstü. Bir qalada bir mezgilde Türkiye'li kazaklar neki iki türlü jiyin ötküzdü. Redaksiyamızga joldangan Әуесқой түсірілімде қандай құпиялар бүгіп жатыр. Әріптесім Жарас Ниязбектің сөздің шыны керек жобасынан көріңіздер. Қарғада болса халқымыз ғой, қазақпыз ғой біз. Қазақ деп жүрегіміз дүпілдеп отыр. 25-60 болды. Әрбе оптамасаңдар, сөз айтып, мүмкін арзандатар. Моңғолиясына ма, Қытайына ма, қайтардан жіберуге мәжбүр еткен біздің азаматтарымыздың өзін сіз қатал жазаласаңыз деп ойлаймын. Мама шығып айтып отыр. Айтшы, білесің бе мынаны? Сен ғой отандастардың бәрін ұйымдастыратын, сырттан келген. Талғат Мамаш басқаратын дүниежүзі қазақтар қауымдастығына шеттегі жүрген қандастардың өкпесі қара қазандай. Аталған ұйымға 10 жылдай басшылық ететін Мамаш Мырза мемлекет басшысынан да сөз естіді, қоғамдасын айтты, қандастарды ренжіді. Ал күні кеше көші-қон мәселесі айтылған үкімет отырысында бұл ұйымның бар жоғы да сөз болды. Отандастармен қарым-қатынас деген ұйым бар ба? Қайда ол? Қазақ қауымдастығы бар. Талғат Мамашев басқарады Алматы қаласында. Жақында ғана Кәрім Қажымқанұлымен. Ол жұмыс істеп жатыр ма, жоқ, қойды ма жұмысты? Дүниежүзі қазақтар қауымдастығы жер жүзін жайлаған қазақтар туралы ауқымды жұмыстар жасап, көлемді шаруа тындыруда. Алайда кейбір азаматтар Талғат Асылұлының Еуропа қалаларына жиі барғыштап, кіші құрылтайларды тек сонда өткізетініне ренжулі. Қағаз жүзінде жұмыс атқарылды дегендей бір есептікті нелер өткізіп қайтады. Болды басқа бәлендей ешқандай. Мен бұл жерде бір Еуропада құрылтай өткізуге соншалықты қандай қажеттілік бар? Қандай өзекті мәселелер бар? Қазақ елінің қаймағын сақтап отырған Қытайдағы, Моңғолиядағы, өзбек жеріндегі ағайындардың мәселесі де шет қалмауы керек дейді қоғам өкілдері. Ал тұрмысы ілгері еуропалық туыстарымыздың рухани қажеттіліктерін қанағаттандыру өз алдына бөлек мәселе. Анадолы жерінде 30 жылдан бері жемісті еңбек етіп жатқан қазақ-түрік қоры түрлі шараларға мұрындық болып жүр. Жыл басында кіші құрылтай өткізуді жоспарлаған қор қауымдастыққа сауын айтыпты. Нәтижесінде бізге қандай көмегіңіз болады дегенде, бүгінгі бізге сендерге 2500 доллар берейін деп. Онымен бұл жердегі қоғамда бірге жұмыс істеп жүрген жолдастарым айтып едім. Естеріңізге сала кетсек, елбасы 2011 жылы 25-26 мамыр күні Астанада өткен құрылтайда шетелде кіші құрылтайлардың өткізілуін құптап, оған Самұрық Қазына ұлттық әл-ауқат қоры қолдау көрсетсін деп тапсырған. Фазыл Топлының айтуынша, Берлинде өткен кіші құрылтайға 8600 евро, 2013 жылы Парижде ұйымдастырылған кіші құрылтайға 7000 евро, ал 2012 жылы Дания қазақтар өткізген кіші құрылтайға 7500 евро қаржылай қолдау көрсетілді. Ал Түркия қазақтарына 2500 долларды қанағат тұтыңдар деген сыңай танытқан. Сонымен Түркияда бір мезгілде бір қалада екі бірдей жиын өтті. Бірі қауымдастықтың өткізген кіші құрылтайы, екіншісі Түркия қазақтарының бас қосуы. Миссиясы бөліп жару емес, біріктіру, басын қосу ол керек еді. Өкінші орай олай болған жоқ. Бұл Түркия қазақтарының көңілінде қайырлысы. Ораз айттың үш күндік демалысына орайластырылған мерекеде той-тойлап көңіл көтеруден бөлік түркиялық қазақтардың рухани өміріне де көңіл бөлініпті. Қандастар ондағы тіл мәселесіне қатты алаңдаулы. Түрк мектебінде оқиды біздің баладарымыз. Біз енді әке-шешеден үйренген қазақшамызбен ғана жүрміз. Бұл жерде оқу жоқ, оқу жоқ, мектеп жоқ, қазақша ашылған. Біз әке-шешенің үйреткен қазақшасымен ғана жүріп жүрміз. Енді келешекте біздің баладарымыз не болады? Дәл осы мәселені құрылтайға қатысушылар қауымдастық басшысына да айтып, мектеп ашу, тіл үйрету жайын алға тартқан еді. Оларға зеки жөнелген Талғат Мырза бос сөзбен басты ауыртпаңдар деген сыңай танытқан. Жаңа мектеп ашайық, ол да сандалбай әңгіме, ренжіме маған. Мен мектеп ашқанда ертең баланы қайдан аласың, ол мектептің санын қалай толтырасың? Оның бәрін ойлау керек кішкене. Есесіне елден алып барған ең үлкен базарлығым деп бүгінде кең танымалдыққа ие болған электронды киіз үйдің жарнамасын жақсылап жария еткен. Бұдан былай егер керек болса, міне отырған бәріңіз ауылдарыңызға сәлем айтыңыздар. Мынандай кішкентай ғана дүние әрқайсыларың төріңде тұру керек. 50 доллардан ешкім нетіп кетпейді байлығынан арылып. Әлгі оптамасаңдар, көбейтіп мүмкін арзандатар.
Құрылтайда бұдан маңызды мәселелерді көтерілсе жөнеді. Алайда ойыншық төңірегінде әңгіме қозғап қайтқан қауымдастық келесі жиынға ақ басын бұрмапты. Екіге жарылған Түркия қазақтар алғашында қай жиынға барарын білмей дал болған. Көпшілігі ер жәнібектің 300 жылдығын ту еткен жиынды құп көрсе керек. Бұл да мысалы үшін қазақ көшіне деген көзқарастарды, оның басқасына үлкен жаңа көлеңке түсіретін нәрсе, ұят нәрсе. Менің ойымша 20 жылдың ішінде ең болса осы қазақ көшімен келіп, қазақтың жеріне өсіп, өніп, өркендеген қазақ көшінің мәселесін айқын білетін азаматтардың сол ұйымға басшылық жасайтын кезі келген сияқты бірін. Кешегі үкімет отырысы нұры сөнген нұрлы көштің тамырына қан жүгірткенде үміт өртін қайта жақты. Алыстағы ағайынның ата жұртқа ағылуына жағдай жасау тапсырылды. Ал қауымдастық құрылтай өткізуге құмбыл Еуропа қазақтарының көші елге бет түзеу екіталай. Ата жұртты аңсап отырған қандастар Қытай мен Моңғолияда, Өзбекстанда.